Қайырлы күн оқушылар, бүгін біз 41-ші беттегі пайыз тақырыбын өтетін боламыз. Алдымен пайыз дегеніміз не? Пайыз дегеніміз ол санның 1/100 бөлігі. Пайыз ол тең 1/100 бөлік. Иә. Мысалға 7 пайыз дегеніміз ол санның 1/7 бөлігі, яғни 1/7 немесе оны 0/100 7 деп айтуға да болады. Сол сияқты бізде есептердің арасында 50% дегеніміз не? 50% дегеніміз ол, яғни біз жартысы деген мағынаны толыққанды түсіне аламыз, е? Яғни ол дегеніміз 100-ден 50, оларды қысқартқан кезде бізде 2-ден 1 болады, немесе 0.5 болады. Яғни 50% дегеніміз 0.5, яғни жартысы деген сияқты, е? Ал енді санның пайызын табу үшін санды сол пайызға көбейту керек. Мысалға, 56 санының 25% табыңыз дейді. Ол үшін біз 56-ны көбейтуіміз керек 25%-ға. Тең 56 көбейтілген 25% дегеніміз ол не? Ол 100-ден 25. 100 мен 25-ті қысқартсақ болады. Мұнда 4, мұнда 1. 56 мен 4-ті қысқартсақ болады. Мұнда 1, мұнда 14. Тең 14. Немесе былай да есептеуге болады. Бізде қазір 14 деген жауап шығып тұр. Мен қазір екінші әдісті көрсетейін. Кейбір оқушылар үшін екінші жағдай тиімді болуы мүмкін, е? 56 санының дейді бізде 56 деген сан ол бастапқы сан, яғни бұл бізде бастапқы сан 100%-ді білдіреді. Яғни 56 деген санымыз ол 100% болып тұр дейді. Ал оның 25%-ы қанша болады дейді? 25%-ы қанша болады? Яғни x деп пропорция түрінде шығаруға да болады, е? Осы кезде қалай есептейміз? X тең мынау сыртқы мүшелерін көбейтеміз. Яғни 56 мен 25 көбейтіледі. Иә, белгілі болып тұрған екі мүшесі көбейтіледі де. X-ге қарама-қарсы тұрған, яғни 100-ге бөлінеді. Сонда бізде алдыңғы бірінші үлгіде көрсеткен әдісіміздегідей қатынастар шықты, е? Тағы да сол жердегі қысқартқанымыздай 25 пен 100-ді қысқартамыз. Мұнда 1, мұнда 4, 56-ны 4-ге бөле салсақ та болады. 14. Яғни кімге қайсы әдіс ыңғайлы, сол әдіспен шара беруге болады. Енді кей жағдайда пропорция мен кей жағдайда көбейтінді түрінде есептей салған тиімді. Мен сол көбейтінді түрінде көрсете берейін. Я өзіме солай ыңғайлы. Ауызша есептеуге, ойша есептеуге деді. Мысалға 25-тің 20%-ын табу үшін мен 25-ті 20%-ға көбейтемін. Көбейтемін 20%-ға. Яғни 25-ті 20-ға көбейтіп 100-ге бөле салсам да болады. Себебі пайыз деген сөз бөлінген 100 деген мағынаны білдіреді. Сонда мен 55 көбейтілген 100-ден 20 деп алсам болады. 20 деп алсам болады. 100 бен 20-ны қысқартсам мұнда 5-тен, мұнда 1-ден. Сонда 55-ті 5-ге бөлемін. Нәтижесінде 11 болады. Келесі, 45 санның 30%-ын табыңыз дейді. 45-ті көбейтеміз 30%-ға. Тең 45 көбейтілген 30% дегеніміз ол 100-ден 30. Мұнда енді былай қысқартсақ болады. 1-1 нөлдерін ғана қысқартайын. Бөлімінде 10 қала берсін. 10. Ал мұнда 45-ті 3-ге көбейтейін. Сонда бізде 135 болады. 135-ті 10-ға бөлетін болсақ, 13.5 болады. Яғни 10-ның 1 нөлі болғандықтан өтірді 1 санға жылыштамыз, е? Демек бізде С жауабы дұрыс болады. 4-ші есеп 65 санның 40%-ын табыңыз дейді. Не істейміз? Әдеттегідей 65-ті 40%-ға көбейтеміз. Ол тең 65 көбейтілген 40% дегеніміз 100-ден 40. Жаңағыдай 1-1 нөлдерін ғана қысқартайын. 10 мен 4-ті 2-ге қысқартсам болады, бірақ ондық бөлшектерінде жазу үшін маған ол 10 күйінде қалған тиімдірек. 65-ті 4-ке көбейтсек 260 болады.
260'ı 10'a bölsek tağı 1-1 nöldere kıskarat. Sonunda eseptin cevabı 26 boladı eken. 200 sanının 5% tabıңыз deydi. 200'nin 5% tabu üçün 200'ü 5'ke köbeyte salsaq 1000 bolat, 100'ke bölsek 10 bolat, e? Solay oşa eseptewge de bolat. Men endi onu jazıp körsetein. 100'den 5 deb, e? Mınan 2 nöl men mınanın 2 nöl kıskarıp ketet. Sonda 2 köbeytilgen 5 kalıp tur. Demek eseptin cevabı 10'a ten. Kelesi bizde soñğı esep 41-nji bettegi 900 sanının 12% tabıңыз deydi. 900'ü köbeytemiz neşege? 12%'a teng boladı. 900 12% degenimiz ol 100'den 12. 2 nöl men 2 nöl kıskarsa 9 köbeytilgen neşe kalıp tur? 12 kalıp tur. 9 12 köbeytetin bolsak 108 boladı. Payız tağırıbının alda әлі kızıqtı, kıyındı tapsırmaları var. Onu biz келесі видеода, yani 42-43 беттерде көрсететін боламыз. Сау болыңыздар.